Трамвайы жаңарған қала Өскемен көшелерінде 40 жылдан соң жаңа трамвайлар пайда болды. Жергілікті депоға 4 жаңа вагон келген. Коммуналдық кәсіпорынның паркін жаңартуға инвесторлар 800 миллион теңгеден астам қаржы салған. Жаңа вагондардың жүріп-тұруы үшін қалада ұзындығы 4 шақырымдай рельс жөнделген. Шығыс жұртының 30% әлі күнге дейін трамваймен жүргенді жөн санайды. Елімізде Өскеменнен өзге Павлодар, Теміртауда трамвай жүреді.